Бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Аян, достар, қалдарың қалай, менде бәрі жақсы. В общем, дейтін достар, бүгін мен осындай бір зелие жасадым. Қазір Нурикке тексеріп көреміз, достар. Достар, бұл видео ұнаса каналға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Так, Нуриге бергенші. Не болды? Мен бір мынандай зелие жасадым. Не болыпты? Сол саған тексеріп көрейін деп едім. Кете ар сен зелелерін жаман маған зиян тиеді. Так. Ал жарайды, оны саған сетпей қояйын. Жақсана қоққа тастамайсың ба? Ема, Нурик. Жүр ғана, үйіңе барайық. Бұл ауыр зелие болуы мүмкін. Мен даусыма не болды? Сен үйіңе барайық, кішкене жатып тұр. Демал бол. Басым. Басым. Есің дұрыс па? Үйге кіру керек болды ғой. Итім. Жарайды, бір сағаттан кейін мен қайта келейін. Так, достар, еба, шашып жібердім. Достар. Так. Осы жақтан кішкене отыра тұрайын. Айтпақшы, зелие жасайтын неме барайыншы. Жетел, сенде не жаңалық бар? Нурик ауырып жатқан секілді отыр. Зелие жасайтын кітабым. Так, мына жақта жоқ, жарайды. Кейін көреміз ғой, зелияны лақтырып тастау керек. Айтпақшы, Нурикке барып келейінші осы. Так, Нурик. Не болды? Еба, Нурик. Ой, Нурик. Ема, не көзіңе? Қазір мен айнадан өзімді көрейінші. Қаз. Даусында бір тілі болып тұрға. Мен қызғылып кеттім. Бағанағы сенің. Қаштым мен. Бергеле. Қаштым мен. Ойбай, мұны не зелие жасаған мен. Ой, анау мен аштым. Бұлай тұршы қатым. Немене? Не деді? Қатым дедім. Кімсің сен? Кет арығын ауылдан. Жетелдер, дұрыс қуып жіберіңдер, мынау біздің ауылда жоқ біреу. Нурик қайда? Мұстаның кейін бірдеше. Емде? Тоқташ. Мен кітапқа барып қарайыншы. Зелияны қалай жасағанын көрейін. Так. Айымайы. Ебаны. Мында. Мен теріс жасап жүргем ғой. Ема. Так, тоқта. Мен бір затын білем. Жасауға болады екен. Сен бара берт, үйіңе қарай бара берт. Мен жасап болғаннан кейін сені шақырам. Так, достар, онда жасап болғаннан кейін видеоны бастаймыз. Еба. Так, Нурик. Не болды? Так, мынаны тексеріп көрейін, мына жасыл. Мен битке секіріп кеттім. Маған да сөйлеп келді. Еба. Не болды, Нурик? Басым. Тоқташ, мен мына зелияны не жасалғанын көрейін. Бұл зелиядан не шығатын оқымап едім ғой. Зомбидің зелиясын жасап қойған ба не? Тану. Достар, Нурикке барайыншы. Зомбиге айналып бара жатқан жоқ па екен? Жетелдер, қашын. Карантин. Так, маған сауыт кию керек. Жетелдер, қашын. Маған сауыт кию керек.
инструменттерден. Жетелдерге тиіп жатыр оны. Тону. Нурик, есің жейдің ба? Нурик, давайте, жүр. Достар, пока что біз істей алмайсыз, бізде нагрудник бар. Нурик, жүр. Кітаптан оқып едім. Bir кезінде есі желіп кетеді, бір кезінде есі қайтадан кетеді деп оқыған. Достар. Нурик, тез жүр, әйтпесе ауылға зиян келтіресің, жүр. Қаяққа? Менің Менің лабораторияма. Есін 10 минут жиып тұрады деген. Әзірге 1 минутта болған жоқ. Бізге железный решетка. Ой, қайдағы төсек. Решетка. Уже 3 минутта қойды ғой. Уайымдама. Кір кәне. Так, достар, онда тыныштандырып екпен егеміз. Ұйқыға кетті. Достар, бұл деген қауіпті зат жасап қойдық. Мә, лабораториямда дамытам деп не білдіріп жібердім. Мәссаған, достар. Так, достар. Йо-майо, достар. Нурик қазір 10-15 минуттан кейін қайтарған оянады. Мен бұл ауруын зерттеуім керек бұның. Так. Шығалмайды, достар, себебі бұл железный решетка болаттан қойылған. Так что шығалмайды. Бұл желені лақтырып тастайын. Ойбай, не қылды мынау? Так, достар, біз Нурикке ет беріп көрейікші, не істейді екен? Так, ет қайда? Ет қаяқта? Так, тауықтың етін чекеде жемесе өтті. Телефон лақтыр жеріне. О. Так, достар, бұны зерттеуіміз керек. Пока что, достар, бұл жақты бірақ карантин. Так, достар, Нурик, есіңді жейдің ба? Мен бана бір жетелді істеп қойған. Ода сол жетелді тез карантинге алуым керек. Так, достар. Ағай, менің әкем бір түрлі дыбыстар шығарды. Қарыңыздаршы. Жарайды, қазір балақай. Менің артымда сіздің үйіңізге. Мына сандықтың ішінде керекті заттар бар ма деп ойлап едім, кешіріңіз. Так. Мәссаған. Ол жетел осында ғой. Кет, балақай. Так. Карантин. Бұл жетелдерді карантин. Ауылда басқа жетел жоқ екен, көрейін. Ей, мынау түстеп алмақшы ғой. Бірақ мен мына үйретіп қалай түстейінші. Ей, балақай. Берген және. Ай, ой. Басқа ауылда жетелдер жоқ. Себебі бұл жерде ғана бар болатын. Так, достар. Ал